Және хабарымыздың соңында қаламыздағы нөмірі бірінші емханасы 65 жастан асқан қарияларды жылына 2 рет тексеруден өткізеді. Ал жаңа туған сәби айына 4 мәрте дәрігердің қарауынан өтуі тиіс. Тұрғындар ауруханаға келген бетте жалпы практика дәрігеріне жолығады. Аталмыш қызметті 4 жылдан бері атқарып келе жатқан Гузалия Галиуллина 3000-ға жуық адамның денсаулығына жауапты дәрігер. Білікті маманның бір күндік жұмыс күнімен біздің тілшіміз танысып қайтты. У нас доктор очень хороший. Какое-то одно лекарство не подойдет, посоветует другое. Всегда на вызов приходит. Очень отзывчивый, доброжелательный. Гузалия Галиуллина жалпы практика дәрігері. Бұл қызметте жүргенде 4 жыл толған. Ол 7-ші сыныптан бастап дәрігер болуды армандады. Тек алға деген ұранмен жүретін Гузалия бүгінде білікті де білімді маман ретінде ұжымның ықыласына бөленіп жүр. Цели на будущее. Ну, они у всех бывают цели. Болашақты өрлей бергін келеді. Бұл менің басты мақсатым. Әр адам өз мамандығын ұнатып, өзім биіктерден көргісі келеді. Алайда мені өзімнің учаскім ұстап тұр. Соған қарамастан, мен өзімнің ауруханамды, мамандығымды ұнатам. Ал қалғаны өз уақытында бола жатар. Дәрігердің жұмыс уақыты таңғы 8-ден басталады. Оның 5 сағатын науқастарды қабылдауға арнаса, қалған 3 сағатында учаскедегі шақыртуларға барады. Гузалияның айтуынша нағыз маман тек өз кәсібінің шебері ғана емес, жанашыры болу керек. Қарапайым дәрігердің өзі бір күнде мыңдаған ерлік жасауы мүмкін дейді жалпы практика дәрігері. Ну их много подвига. Это конечный результат, когда тебе приходят пациенты, ты назначаешь препараты, лечение, и у тебя момент то, что и пациент приходит с выздоровлением. Вот это уже подвиг считается. Жаңабек Нар, Дина Абдығалиева, Жаслан Мақұлбек, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.